Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай оп-оңай жасалынатын және дәмі өте дәмді әрі тез жасалынатын инстаграмда, ютубта хит болып жатқан восточный пирог жасайтын боламыз. Ол үшін менімен бірге видеомды соңына дейін көріңіздер. Бізге алдымен ұн, бөлме температурасындағы май, жұмыртқа, қант және разрыхитель керек болады. Ең алдымен майымыз бен қантымызды алып, вилканың көмегімен немесе венчикпен жақсылап араластырып аласыздар. Миксерлеудің қажеті жоқ. Одан кейін үстіне жұмыртқамызды қосып, барлығы біркелкі болғанша жақсылап тағы да бір араластырып аласыздар. Мен алдын ала ұнымды еліктен өткізіп, үстіне разрыхителімді қосып қойдым. Осылайынан потом лопатканың көмегімен алып, барлығын ұнымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Бірінші лопатканың көмегімен араластырасыздар, одан кейін қолдарыңызбен араластырасыздар. Баста құрғақ болуы мүмкін, бірақ одан кейін майымыз ұнымызға сіңіп, яғни барлығы бір қалыпқа келетін болады. Қолымызбен жақсылап әдемі тесто, жұп-жұмсақ тесто жасайтын боламыз. Бұл тестіні тындырудың қажеті жоқ, сразу істеп болғаннан кейін, яғни жаңағы қалпымызға немесе ыдысымызға салып бірден формаға келтіре берсеңіздер болады. Мінекей қараңыздар, бізде осындай жұп-жұмсақ тесто пайда болды. Менде бұл жерде диаметрі 22-24 диаметрлікке жарайды. Яғни бұл тестімізді сондай диаметрлікте пирог жасауға болады. Жандарын шамалы жұқа қыласыздар. Әдемілеп барлығын біркелкі қылып, жиектен бәрін бірдей қылып әдемілеп жасап шығасыздар. Мен бұл жерде салмасына грецкий орех салдым және екі түрлі мейіз салдым. Үйде қандай дәмдеуіш жаңағы нелер бар? Орех, например, курага дейді, кім қандай жақсы көреді, сондай салсаңыздар болады. Мен алдын ала осы мейіздерімізді жуып кептіріп қойдым. Одан кейін осындай грецкий орехымды турап, дайындап, бетіне салатын боламыз. Одан кейін бетіне сгущенкамызды құямыз. Жақсы қоюланған сгущенканы құйсаңыздар жақсы болады. Осыны құйып болғаннан кейін лопатканың көмегімен барлығын біркелкі қылып жайып шығатын боламыз. Одан кейін қызып тұрған 180 градус пеште 20-25 минутқа пісіріп алатын боламыз. Түрі ондай қатты әдем болып көрінбегенмен, бұл пирог өте дәмді және бір пісіргеннен ақ жеп қояды. Керек заттардың барлығын видеоның астына описаниеге қалдырып кеттім. Менің видеом сіздерге ұнады деген үміттемін. Менің рецептім бойынша жасап көріңіздер, дәл осылай шығады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Гүлзада. Менің каналыма жазылып, колокольчикті басып қойыңыздар. Бұдан да күшті рецепттер алда шығатын болады.